мінекей. Адам атамды менің сұрасаң деген кітап. Не оқисыз? Мені оқимсыз? Ол кітап атамды менің сұрасаң деген. Адам өзінің шежіресін білу керек дейді. Қазақта өзінің шыққан тарихын, атасы кім болған, сол өзінің адам қандай адам болу үшін сол шежіресін білу керек. Шежіре деген сенің әкеңнің әкесі, атаңның әкесі, сол 7 атадан тұрады шежіре деген. Соны білу керек. Сол атаңның кім болғанын, тарихыңды білсең, мықты жігіт боласың. Сол үшін қазақтар әдейі 7 атаға шейін қыз алмаған, қанын сақтаған. Соны оқып жатырмын. Ой, Айша, мен ою ойғалы жатырмын. Ою деген не? Ою деген біздің қазақтың өрнектері, мінекей әсемдік үшін ата әжелеріміз ойған. Оларды көрпеше жасағанда, кілем тоққанда, текемет басқанда, әртүрлі киімдер жасаған кезде осындай ою өрнектерді қолданған, әсемдік үшін, әдемілік үшін әртүрлі ою өрнек жасаған. Мысалы, мынау ою қошқар мүйіз деп аталады. Оюлардың де түр-түрі болады. Қошқар мүйіз, түйе табан, түйе мойын, толқын деген сияқты тағы да көптеген ою өрнектердің түрлері болады. Осыдан мына жердегі көрпеше сияқты көрпеше жасауға болады. Олар ою деп аталады.